Бүгін Сенат жер қатынастары туралы заң жобасын бірден екі оқылымда қарап, түзетулер енгізіп мәжіліске жіберді. Парламенттің екі палатасы да бұл құжат бойынша ауқымды жұмыс атқарып, оны жан-жақты қарады. Заң жобасын талқылауға жұртшылық, сарапшылар және ғалымдар да белсенді түрде қатысты. Сенаторлар жеке орман өсіру үшін жер учаскелерін тек Қазақстан азаматтарына және шетелдік үлесі жоқ Қазақстанның заңды тұлғаларына ғана беру туралы жер кодексіне өзгеріс енгізуді ұсынды. Айта кету керек, парламенттің қос палатасы да маңызды құжат бойынша ауқымды жұмыс атқарып, оны жан-жақты қарады. Заң жобасына сәйкес бұдан былай шетелдіктерге, азаматтығы жоқ адамдарға, шетелдік заңды тұлғаларға, қандастарға ауыл шаруашылық мақсатындағы жер учаскелері сатылмайды, әрі жалға берілмейді. Жобада Қазақстан Республикасы заңды тұлғасының мүшесі немесе акционері болып табылатын тұлғаның Қазақстан азаматтығы тоқтатылған жағдайда ауыл шаруашылығы жерлерін иеліктен шығару рәсімі де қарастырылған. Коллекторлар енді борышкерлерге қоқан-лоққы жасап, бөгде адамдардың телефонынан хабарласа алмайды. Бүгін сенаторлар осыған тыйым салатын тиісті заң қабылдады. Агенттіктер қарызы бар адамдармен сөйлесу процесін бейне және аудио түрінде жазба жүргізуге міндеттеледі. Сонымен қатар, несие тарихы нашар адамдар енді аса қажет болған жағдайда несие ала алады. Егер бұрын ондай тарихты сақтау мерзімі 10 жыл болса, бүгінде қабылданған түзетулерге сәйкес бұл мерзім 5 жылға дейін қысқартылды.